Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, сіздердің назарларыңызда әдеттегідей маңызды мәселе әйелдер үшін тікелей эфиріміз. Бүгінгі тақырымымыз дұға жасау әдебі. Студиямыздың қонақтары Игіліковы Айнур Жарқынбек қызы, Алматы қаласы орталық мешітінің ұстазы, қош келдіңіз, және Рысакова Лейла, Заря Восток мешітінің ұстазы. Уважаемые телезрители, вы в прямом эфире «Маңызды мәселе для женщин». Тема сегодняшнего эфира – этикет мольбы. Айнур Стас, жалпы, осы көп жағдайларда біз дұға деген сөзінің мағынасын түсіне вермейміз. Кейбіреулер айтады, дұға дегеніміз не ол? Адамды дұғалап тыстау деген мағына бере ме? Әлде жаңағыдай бір көмек сұрау мағынан бере ме? Жалпы дұға дегеніміз не? Дұға деген сөздің мағынасына келетін болсақ, ол сұрау, жалбарыну деген білдіреді. Яғни, Алла Тағаладан өзіңнің қажеттілігіңді сұрау. Осы дұға деп аталады. Ал енді дұға дейтін болсақ, ол шариғатқа қарама қарсы нәрсе. Себебі дұға жасау деген нәрсе, ол адамның басын айналдыру. Немесе жаңа бір адамға барып, Алладан емес, бір адамға барып, бір адамға зиян келтіру үшін, немесе өзіне қаратып алу үшін сиқырлау, немесе жаңадай әртүрлі шариғатқа қарсы нәрсені жасауды айтады. Сол үшін дұға мен дұға сөзін шатастыруға болмайды. Дұға ол тек Алладан ғана сұралады, және Аллаға ғана біз жалбарынып тілеуіміз керек. Сұрауым себебі көп жағдайлар, мысалы басқа тілден аударғанда, мысалы орыс тілінде де дұға деп жаңағыдай аударылады. Сол кезде шатастырып жатқандары ғой. Рахмет үлкен. Лейла Устас, в целом, как вы считаете, и вообще, каково положение дуга, просьба, мольба в жизни каждого человека? То есть, насколько часто вообще человек должен просить у Аллаха что-либо? Вы знаете, наша вся жизнь человека, она состоит из сознательного и подсознательного. И если вот мы сейчас рассмотрим чисто подсознательное состояние, когда человек впадает в состояние страха, колеблет решение или чего-то испугался, что он в первую очередь говорит? Он говорит, о Господи, ну по-русски. Или казахша, я Аллах, астагфирулла, да? В первую очередь человек упоминает имя Аллаха. И вот отсюда мы видим, что вот это обращение к Аллаху, а это дуа, это обращение, это зов к нему, да? Оно является само по себе уже повсеместным, повседневным и ежесекундным обращение к Аллаху. Обращение к Аллаху должно быть постоянно. Почему? Потому что, например, если вы что-то хотите у кого-то взять, вы идете к нему с просьбой, вы просите. Да, просто. А правитель всей этой земли, вселенной, кто? Аллах, творец, да? И поэтому наша жизнь, вот даже слова, когда мы общаемся друг с другом, да, оно должно уже идти в этой форме. В той форме, чтобы оно было правильно сказано. Ибо наше каждое слово, это есть уже дуа. Это есть обращение к Аллаху. Когда это, например, вот ругаются даже люди, даже когда ругаются, особенно когда ругаются, что они говорят, да, чтоб ты и так пропал далее. И пошло. Это дуа, это форма дуа. То есть мы нуждаемся в Аллахе, мы нуждаемся в Его помощи. И мы все время, постоянно должны быть в молитве. А это правда, Стас, что вот иногда даже мысли лучше не допускать плохие, потому что они тоже могут привести как бы внутреннее пожелание, да, как внутренняя дуа. Да, в Коране есть аят, берегитесь некоторых мыслей, ибо некоторые мысли могут быть грех. А мысли — это та вещь, которая является толчком к тому, чтобы ты это высказал вслух. И очень часто мысли Аллах Субханаху ва Тааля, а он не то что часто, он слышит всегда, он знает абсолютно все. И мысль, она воплощается в дело, поэтому с мыслями надо быть осторожными, это факт. Хорошо, замечательно, спасибо большое. Айнур Стас, жалпы дұғаның қандай түрлері бар, және оларды қашан сұрау керек, белгілі бір мерзімдері бар мекен? Дұғаның
қандай түрлер бар деген кезде, кез келген, негізі әрбір жағдайымызда біздің туған түрлер бар. Мысалы, біз таңертең оянғаннан бастап, ұйқыдан оянған кезде дұға айтамыз, Аллаға шүкір, бізді өлгеннен кейін қайта тірілткен Аллаға шүкір деп, тамақ ішетін кезде, тағы да дәретханаға кіретін кезде айтамыз. Және бұл дұғаның негізі ғалымдар екі түрін айтады. Біріншісі ол қаули, яғни сөзбен жасалатын дұға дейді, яғни біз кез келген нәрсемізді Алладан сұрай аламыз. Екіншісі фиғли, ол іспен жасалады. Яғни біз тек Аллахым берші деп сұрап отыра бермейміз, біз сол нәрсе бізге келуі үшін не істейміз, амал жасаймыз. Яғни, мысалы, жұмыс сұрадық, маған қазір Алладан сұрадым, жұмыс береді деп үйден шықпай отырып алмаймыз. Не істейміз, себебін жасаймыз. Іздейміз, хабарласамыз деген секілді, яғни дұғаның себептерін жасауымыз керек болады. Ал дұғаны қай кезде сұраймыз десек, негізі Алла Тағала біздің 24 сағат бойы кез келген уақытта естиді. Кез келген уақытта біздің дұғамызға жауап беруге мүмкіндігі бар, яғни кез келген уақытта. Бірақ Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистеріне қарайтын болсақ, арнайы сондай бір уақыттарда Алла Тағала бізге беріп қойған, ол сәттерде дұғалардың қабыл болуы одан да көбірек маңызға ие болады екен. Ондайға мысалы жылдарды айтсақ, жылдардың ішіне айларды айтатын болса, мысалы Рамазан айы. Рамазан айын ауыз ашатын кездегі сәт, немесе аптаның ішінде жұма күнінің ішінде бір сәт бар дейді. Немесе алда келе жатқан қажылық. Қажылық уақытындағы дұғалар және қажылықтың ішіндегі Арафат тауындағы жасалатын дұғалардың орны ерекше болып табылады. Бұл енді мезгілдерге қарай айтатын болса, ал енді кейбір сәттерге байланысты дұғалар бар. Дұғалар қабыл болатын сәттер бар. Мысалы, жаңбыр жауған кезде. Яғни жаңбыр жауған кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам дұғаны көбейтіңдер деген. Тура сол секілді азан мен қаматтың ортасында дұға етіңіздер деген. Парз намазын күтіп отырған кезде дұға етіңіздер деген. Осылай арнайы сәттер мен уақыттарды Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ерекшелеп белгілеп беріп кеткен. Сол сәттерді әсіресе біз жіберіп алмауға тырысуымыз керек. Ал негізі дұғаны кез келген халде, кез келген тәуліктің қандай бөлігінде болсын жасауға болады. Қандай керемет. Рахмет үлкен. Уважаемые телезрители, вы в прямом эфире по телефонам 313-18-24, 313-18-25. Вы можете позвонить к нам в студию и задать вопросы на тему этикет прошения мольбы дуа. Леля Стас, в целом, действительно, вот в жизни человека бывает же много всяких событий, да, и порой бывает так, что мы просим прощения у Аллаха и вообще просим какие-то пожелания, дуа делаем только когда нам трудно, в основном, да, и в связи с этим, правильно ли, может быть, нужно как-то закрепить какую-то привычку, определенный минимум делать, и какой этот минимум должен быть. Например, обычный день верующего человека начинается утром, допустим, перед сном, после сна. Как он, что он должен делать? В идеале. В идеале. То есть как научить человека постоянно молиться? Да, приучить, чтобы он сам себя, по крайней мере, приучил. Потому что мы же всегда забываем, только когда трудно, начинаешь вспоминать. Ну, во-первых, для того, чтобы человека приучить к молитве, об этом говорит и пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, что день у нас должен быть распланирован. И когда мы составляем свои планы, кунделик свой делаем, да, в планы включаем в первую очередь, вот мы, например, как мы учим сами дуа, да, я рекомендую девочкам взять, сделать ксерокс, тот же того же дуа. Утром ты проснулась, открыла глаза, развесила у себя над своей вот стеной все эти дуа. Глаза у тебя уже видят, глаза уже знают, что надо тебе читать дуа. И я говорю, и ты бежишь, вот сказала дуа, который после сна первая, а потом ты уже знаешь следующее, что тебе нужно сделать, пока ты добежала до туалета. То есть я рекомендую провести вот чисто такой вот, скажем, то, что рекомендуют нам в школах, постоянное повторение, тогда, когда это все это висит перед тобой, висит, ты это смотришь, повторяешь, и ты к этому идешь. Садишься за стол, за столом у тебя рядом должен быть обязательно то же самое оформленный, в виде тоже ксерокопии, там пролонгировано, что-то еще сделано, да? Поставил перед собой, и ты читаешь. Самое хорошее, самое лучшее дуа – это то, которое знают абсолютно все. Это «Бисмилляхи рахманир рахим» – «Во имя Аллаха, милостивого, милосердного». Если мы все свои дела начнем с этих слов,
с этих слов, да, будем обращаться к нему одному единственному, милостивому. Угу. Милосердному все потихонечку, со временем будет становиться на свои места. Угу. Но бисмилля у нас говорят все. Mm-hmm. Какого бы ты ни взял мусульманина, оно идет на автомате. Зашел в автобус, уже говорят бисмилля. Mm-hmm. Сел, уже говорят бисмилля, да? И вот так вот дальше вот идет. Но теперь нужно, конечно, это дальше приходить в мечеть, обучаться этому и дальше повторять вот эти дуа. В первую очередь за едой. Mm-hmm. А вот есть места, где, наверное, нельзя, да, произносить. Это, например, уборная. Там нельзя произносить бисмилля, да? Да? Да, входя в туалет у нас надо это... До. Да, до туалета обязательно, это до mm-hmm. туалета. То есть в тех местах, которые считаются грязными. Mm-hmm. Mm-hmm. Хорошо, замечательно. Да. Mm-hmm. Айнур Стас, осы тұрғыда көп көрермендерімізден келетін сауалдардың бірі, араб тілін білмесек те, қандай да болмасын тілде дұға сұрай беруге бола ма? Және оның жаңа күші араб тілдегідей бола ма? Міндетті түрде Алла Тағала біздің Раббымыз кез келген тілді түсінеді. Сол үшін кез келген тілде біз сұрауымызға болады. Бірақ егер де араб тілін үйреніп, Құран мен Сүннетте келген дұғаларды жаттап жатсақ, ол нұр үстіне нұр болады. Себебі көпшілік адамдар дұғаның ең қабыл болатын кезі сәждеде деп білеміз, иә, мысалы намазда. Бірақ намазда қазақша тілеуге болмайды. Сол үшін ол кезде арабшасын жаттаған дұрыс болады. Ал намаздан тыс кез келген уақытта біз тіпті кетіп бара жатсақ та көлікте отырған кезде де бос отырмас үшін ішімізден шынайы Алладан тілеп отырсақ, қай тілде тілесек те Алла Тағала оны міндетті түрде қабыл етеді. Яғни жаңағы сәждеге тұрған кезде сол кезде арабша тілеу керек, иә? Иә, сүннетте келген дұғаларды арабша тілеуіміз керек. Қандай керемет. Сондағы жаңағы кейбір жерлерде былай айтылады, дұға сұраған кезде әуелі салауат айту керек, өзінің бір жаңағы әдебі бар дейді, сол жайында бір айтып берсеңіз. Иә, дұға сұраудың әдептері бар. Ең бірінші, дұға еткен кезде адам Аллаға мадақ айту керек. Яғни, yani, Алла Тағаланың көркем есімдерін айту керек немесе. Одан кейін міндетті түрде пайғамбарымызға салауат айту керек. Одан кейін дұғаны адам өзіне тілеуден бастау керек. Яғни бірінші өзіне тілейді, иә, өзіне тілейді, содан кейін барып ата-анасына, одан кейін ары қарай жақындарына тілейді. Әдебінен сол болып табылады. Және де ары қарай дұға еткен кезде шынайы ықылас болу керек. Міндетті түрде, яғни біз кейде тілеп аламыз да, сосын қабыл бола ма, ой, кім білет, көреміз деген сияқты сенбей ар жағында бір күмән болып тұрса, ондай дұғаны Алла Тағала міндетті түрде қабыл етпейді. Ал егер де біз шынайы Алла Тағала бұл нәрсені беруге оп-оңай ғой, маған берем десе, оны бере салады деп, егер шынайы тілекпен тілетін болсақ, онда міндетті түрде ол дұғаның қабыл болатынына біз күмәнсіз сенеміз. Керемет. Бізге хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирсіз. Саламатсыз ба? Мен сұрайын деген сұрағым, кейде бір-бірімізбен ұрысып қалып жатамыз, сол кезде ашу үстінде айтып жібереміз ғой неше түрлі сөздерді. Солар дұға болып қабылданады ма? Және де қандай дұғалар қайтарылмайды? Сол сұрағы. Рахмет үлкен. Ұстаз, жауап берсеңіз, иә, қазақша. Ұрсып жатқан кезде жаңында айтты ғой, яғни адам баласы егер зұлымдыққа ұшыраған болса, ондай адам дұғасы қабыл болмайды, яғни немесе ол қарғыс ретінде болуы мүмкін. Қабыл болады, яғни. Қабыл болады ол міндетті түрде, яғни қабыл болуы көбірек мүмкін болып табылады. Себебі сол үшін жаңағы біз айтып жатырмыз, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтады, жақсы сөйлеңдер немесе үндемеңдер дейді. Тіпті ашуланған кезде де жақсы жаман сөз айтпауға тырысуымыз керек. Себебі шайтан аузубилля бізде әрдайымызбен жұмыс істегендіктен, ол біраз уақыт өткеннен кейін де ол сөзді есімізге түсіріп, яғни отбасының ажырасуына себеп болуы мүмкін. Сонда ашуланған кезде ол ең бірінші не істеу керек адам? Ашуланған кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам хадисінде айтады, аузубиллахи мин шайтанир раджим деп шайтаннан сыйынуымыз керек, оған егер тоқталмасақ отыр дейді, егер отырғаннан да біздің ашуымыз басылмаса, онда дәрет алыңыздар дейді. Себебі шайтан оттан жаратылған, ал су оны өшіреді дейді. Сол үшін Алланы еске алуға тырысу керек ашуланған кезде. Біз жаңа эмоцияға беріліп кетіп, бірден жауап беріп не қылатын болсақ, онда ол арты өкінішті жағдайларға апаруы мүмкін. Және екінші сұрағында көрерменіміз қандай дұға қайтарылмайды деп сұрапты. Қандай дұға қайтарылмайды? Пайғамбарымыз айтқан,
ең бірінші ол ата-ананың балаға жасалған, яғни өзінің бала-шағасына жасалған дұғалары қайтарылмайды деген. Одан кейін мусафир дейді, яғни сапарда жүрген жолаушының дұғасы қайтарылмайды. Одан кейін мазлум, яғни зұлымдыққа ұшыраған адамның дұғасынан қорқыңдар, тіпті кәпір болса да деген. Яғни мұсылман болмаса да, өйткені Алла Тағала құлының хақысын жемейді дейді. Және де қандай адам дұғасы қабыл болады дейтін болсақ, ол әділ патшаның деген жаңағыдай пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хадистерінде келеді дұғалар. Ата-ананың балаға жасаған дұғалары қайтарылмайды деген. Және шынайы жаңағыдай арнайы уақыттарды пайдаланып сұраған дұғалар міндетті түрде ол қайтарылмайды деп айтқан. Қандай керемет, рахмет үлкен. Ләйлә ұстаз, в целом вот некоторые люди действительно просят что-то для себя, да, допустим, и это не случается. То есть долгое время не выполняется, как говорится, просьба, и они как-то внутри отчаиваются. Да? Говорит, почему вот Аллах не выполняет мою просьбу? А насколько важно верить в то, что все равно нужно просить? Потому что говорят же, что если в этом мире мы не получим ответ на дуа, да, то в том мире мы обязательно получим какую-то награду. Вы знаете, вот когда мы говорим «да», все время идет рекомендация о том, что какие-то определенные фразы надо повторять 3 раза. Почему речь идет о том, что надо их повторять 3 раза? Речь идет о настойчивости. О настойчивости человека, когда он настойчиво просит, и вот он это хочет, он это желает, и он этим показывает свою искренность, свое желание это получить. Вот, например, как маленький ребенок, который вот настойчиво плачет и просит у тебя, и просит, шашетки отец, устаешь от него, говоришь «на». Возьми пакет. И вот точно так же мы с вами должны поступать. Во-первых, надо проявить настойчивость. Второе. Когда мы с вами проявляем настойчивость, надо также проявлять еще и терпение. Терпение. Аллаху Азза ва Джалля даст. Так не может быть, чтобы он не дал. Как говорится в хадисе, что он даст, если он тебе сейчас сразу даст, может быть, первое. Второе, он тебе даст в том дуне чем-то хорошим. Или бы он отвратит от тебя какую-то беду, которая тебе идет сегодня. Очень часто человек сам не знает, чего он хочет. Очень часто. И вот он просит. Аллаху Азза ва Джалля, он к нам милостив, он милосерд, он рахман. Он лучше знает, что нам надо, да. Потом, то, что мы просим, это нам не благо. Да. И пророк же нас учит, он же говорит, просите, я рабби, дай то, что мне полезно для моей жизни. И вот получается, что Аллах Азза ва Джалля, зная, что тебе это сегодня не надо, он это затормаживает и дает тебе в какой-то другой иной форме. Либо он от тебя отвращает какую-то беду, либо дается это тебе там, дальше, в том мире, в ахирате, да? И если мы не проявим терпение, вот как ребенок кричит и проявляет терпение, мы точно так же должны проявить терпение. И, конечно, вот как сейчас сказала наша сестра, мы должны делать к этому какие-то определенные действия, амалы. Без амалов мы ничего не получим. То есть попросите если, просто да, дома сидеть. Да, сидите и говорит, я хочу машину, сидеть на диване, денег у тебя не накопится, не соберется. Значит, надо сначала просить Аллаха Азза ва Джалля, а потом работать, найти работу, зарабатывать деньги, а потом уже, иншаллах, будет машина. Говорят же вот иногда, что мы что-то просим, но сами не знаем, что мы будем с этим делать, когда нам это дадут. Да. И знаете, как наказание получается. Потом. Да, то есть насколько мы вообще сможем, как говорится, во благо использовать это. Замечательно. Айнур, что? Осыған қатысты бір оқиға есіме түсіп отыр. Бірде бір шәкірт ұстазына келіп сұрайды. Я ұстаз, мен баламның ауырып жатқанына 1 ай болды дейді. 1 айдан бері мен Алладан тілеп жүрмін, бірақ балам әлі жазылмай жатыр. Алла Тағала менің дұғамды қабыл етпей жатыр дейді екен. Сонда ұстазы тоқтай тұр дейді. Қайдан білесің, мүмкін сенің дұғаң арқылы балаң әлі тірі шығар дейді. Яғни біз білмейміз Алла Тағала қандай түрде жауап беріп жатқанын. Оны бірден сұрағанға жаңа айтып кеткендей бірден беруі мүмкін, немесе ауыстырып беруі мүмкін. Себебі бізде кейде баламызға конфеттің, мысалы тәттінің зиян екен, тісінің зиян болатынын біліп, біз оған пайдалы алманы беруіміз мүмкін. Тура сол секілді Алла Тағала бізге де дұғаны әртүрлі жауапта біз үшін хайырлы, құл үшін хайырлыны беру керек. Бұл жерде дұға еткен кезде Алла туралы жақсы ойда болу өте маңызды. Егер де біз Алла туралы жақсы ойда болмай, ой, Алла мені жек көреді, сол үшін жаңағыдай қиындықтар беріп жатыр деп түсінетін болсақ, онда ол қате түсінік болады. Ең бастысы біз дұға еткен кезде осы
нәрсені ұмытпауымыз керек. Яғни Алла Тағала бізді жақсы көреді. Әрдайым бізге тек жақсыны береді. Әрдайым біз үшін бұл дүниеде бізге ауыр болып көрінуі мүмкін, немесе бұл дүниеде бізге қиын болып көрінуі мүмкін сол сәтте, бірақ уақыт өте келе сол кезде солай болған жақсы екен ғой деп түсініп жатамыз. Иә, тура сол оқиғалар болып жатыр. Иә, тура сол секілді қияметтегі құлдың да жағдайын Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хадисте солай айтады да. Яғни құлы қиямет күні сондай алдынан көптеген таудай-таудай сауаптарды көреді дейді. Сонда құлы жағында ұялып, Раббым, мен амалдарды жасаған жоқпын ғой, бұл не сауаптар деген кезде, бұл сенің осы дүниеде қабыл болмаған дұғаларың деп айтады екен. Сол кезде құлы, шіркінай, бұл дүниеде менің ешқандай дұғам қабыл болмаса еді ғой деп армандап кететін ертең кездер болады. Яғни ақыреттегі де бір қайырлы нәрсе күтіп жатқанына кәміл сенуіміз керек. Міндетті түрде сенуіміз керек. Құрметті телекөрермендер, сіздер тікелей эфирдесіздер. 313-18-24, 313-18-25 телефондарына хабарласып, дұға жасау әдебі тақырыбында сұрақ жолдайласыздар. Бізге хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Я вот хотела узнать. Как мне быть? Вот муж, если мне идет по пути Аллаха. Алло? Да-да-да, вы в прямом эфире. Ага. Вот, он не идет по пути Аллаха. Как же, вот я молюсь за него уже сколько лет, чтобы он на истинный путь пришел и прекратил свою, ну, плохую деятельность, можно так сказать. Стоит ли за него вообще молиться, если придет он к Аллаху или не придет? Я не пойму никак. Спасибо большое за вопрос. Ляля Стас. Нелегкий вопрос такой. Да, нелегкий вопрос, но это то испытание, которое дается очень часто как жене, так и мужу. Mm-hmm. У мужей тоже бывают с женами свои проблемы определенные, да? Mm-hmm. И вот это испытание надо вынести с достоинством. Годы уйдут, порой годы уходят, порой жизнь уходит. Но, возможно, он вам дан для того, чтобы вы именно его призвали своими молитвами. Mm-hmm. Самое главное, что вы сейчас должны делать, примером. Это верить. Верить, что он станет лучше. И читать дуа, и не уставать. Просто не уставать. Тогда, когда вы не будете уставать, нам это рекомендуется делать настойчиво, настойчиво просить Аллаха. Ведь что такое терпение? Терпение – это не значит, что вы сегодня потерпели, стиснули зубы сегодня, и вы сказали, какая же я терпеливая. Нет. Терпение – это тогда, когда вы годами терпите. Годы проходят, 10 лет проходит, 20 проходит, и вот тут ваше терпение можно будет назвать истинным, истинным сабром, да, который в глазах Аллаха Азза ва Джаль уже будет иметь вес. В школе вы, когда учились, вы получали оценку, тройку, четверку, пятерку, за что? За то, что вы что-то делали. И точно так же в глазах Аллаха, и не только в глазах Аллаха, и людей тоже, перед людьми мы тоже зависимы, имеем какую-то определенную зависимость. Вот чтобы получить эту оценку, четверку или пятерку, вы должны будете проявить вот эту вашу настойчивость, это ваше терпение. Угу. Это единственный близкий вам человек на сегодняшний день, отец ваших детей. Угу. Вот в связи с этим, Ляля Устас, мне вспоминается история одной женщины, которая рассказывала, что, оказывается, она кажется, сама тоже немного запуталась, почему так происходит в ее жизни, да, вот некоторые события. Она говорит, оказывается, важно верить, что он обязательно исправится. То есть даже доли сомнения, оказывается, нельзя допускать плохие мысли о муже. Да. Потому что даже в мыслях, оказывается, это может приняться как дуа. Да. Например, он все равно не справится. Да. Ну, тогда ангелы скажут аминь и так далее. То есть мы должны все равно, даже если что-то плохое делать, увидеть что-то хорошее, да. И сказать, я верю, что... Да? Да, или как сейчас сказала Айнур Устаза, очень хорошую фразу такую, что надо думать об Аллахе только хорошо. Mm-hmm. Mm-hmm. И если ты возносишь ему молитвы, верь ему. Верь. Mm-hmm. Слово «верь» основано на каком слове, на какой фразе? Доверие. Если нету доверия к Богу, к Аллаху, конечно, у тебя ничего не получится. Mm-hmm. Замечательно. Спасибо большое за полноценный ответ. Хабарлас вутырган таа бір көріменіз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Менің сұрағым, біз YouTube-тан, мен сотовый телефоннан күнделікті әдетке айланған. Күнделікті мына YouTube-ты қосып, интернет арқылы YouTube-қа Бақара сүресін, аятал курсын, сол өзіме былай сондай нелерді, дұғаларды қойып қоямын, даусын шығарып ше, сол қаншалықты дұрыс.
Рахмет үлкен. Көп жағдайда осылай бір құранды қойып-қойып жұмыс істей берем жатады қыз-келіншектер. Ол дұрыс, қаншалықты дұрыс бола ма? Негізі жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, қай үйде Бақара сүресі оқылса, ол жерге жын шайтандар жоламайды, қашады деп. Бұл жерде олай аудиомен қосуға болады, бірақ ұмытпау керек Құранға деген құрметті де. Яғни біз қосып қойып өзіміз мына жақта әңгіме айтып отырсақ, немесе қосып қойып тағы да бір басқа нәрсемен айналысып жатсақ, одан да Құранды Құранға құрмет ретінде өшіріп қойып, сосын әңгімемізді жалғастырғанымыз дұрыс. Ал егер қосып тыңдап отырсаңыз. Ең болмағанда қосып, яғни өзі тыңдайтындай, ой жүгіртетіндей. Қазір Аллаға шүкір, қазақша мағынасымен де шығып жатыр. Мысалы, сондаймен бірге қосып қойса, ол өте тіпті жақсы болады. Мысалы, осы асыларынан каналындағы сондай видеолар жүр, сол нәрсені неғылса да болады. Рахмет үлкен. Бірақ жалпы қосып қою дұрыс үйді тазалау мақсатында. Осы тұрғыда тағы да бір жақсы сауалымыз бар екен. Жалпы дұға қалай, дұғаға хадис бойынша, хадистерімізге үңілсек, қалай жауап беріледі? Қалай біз білеміз біздің дұғамыз қабыл болғанын? Ол жаңа айтып кеткендей, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты, дұғаның жауабы ол үш түрде болады. Яғни дұға қайтарылмайды дейді. Омар радиаллаху анхудың айтқан сөз бар екен. Мен дұға жасаған кезде дұғам қабыл болмайды деп қорықпаймын дейді. Мен дұға жасаған кезде өзімнің жағдайым, мен қандай халде болдым, сол кезде шынайы сеніп жасадым ба, әлде сенбей жасадым ба, яғни өзімнің жағдайымнан қорқам деген екен. Яғни біздің дұға ол міндетті түрде Алла Тағала қайтарады, оны пайғамбарымыз осының хадисінде айтып кетті. Және ол хадисінде не дейді? Міндетті түрде Алла Тағала бізге сұраған нәрсеміз бірден береді. Мысалы, сіз сұрадыңыз, Алла Тағала берді. Екіншіден ол не деді? Сізге келе жатқан жамандықты қайтаратындай дәрежеде, яғни ол дұғамызды, яғни сіздің жаңа сұраған нәрсеңіздің орнына сіздің басыңыздан соған тең бір жамандықты қайтарады деді. Ал үшіншісі ол қияметке қалдырады деді. Яғни қай кезде де біз дұға жасасақ құтылмайды екенбіз. Себебі дұға жасаудың өзі ол бір құлшылық болып табылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде айтады, дұға ол құлшылық дейді. Яғни кәдімгі біз басқа құлшылықтар жасаған секілді дұға үшін де біз арнайы уақытымызды бөліп отырып жасауымыз керек. Жаңа айтып жатырмыз, дұға еткен кезде міндетті түрде сабыр өте маңызды деп. Егер біз үшін үлгі болатын адамдар ол пайғамбарлар болып табылады. Пайғамбарлардың өміріне үңілетін болсақ, олардың міндетті түрде Құранда келген дұғалары бар, иә, мысалы пайғамбарлардың. Ол дұғаларының, иә, мысалы Сүлеймен пайғамбардың, немесе Аюб пайғамбардың, немесе Адам алейхиссаламның дұғалары бар, иә, ол дұғаларын қабыл болғандығын Алла Тағала сол Құранда айтып кеткен. Сонда қарайтын болсақ өмірлеріне, мысалы Нұх пайғамбардың дұғасы дейді, яғни Фирғауынның көзін құрт деп жасаған дұғасы мен Фирғауынның суға батқандағы аралықтағы дұғасына жауап берілуіне 40 жыл өткен дейді. Яғни Нұх пайғамбар дұға еткеннен кейін Алла Тағала 40 жылдан кейін Фирғауынның көзін жойды дейді. Немесе жаңа Закария пайғамбарымыз, Ибрахим пайғамбарлар бала сұрап өтті. Ал олардың дұғаларына жауап, егер тәпсір кітаптарын қарайтын болсақ, 90 жастан асқаннан кейін балалы болды деп келеді. Яғни олар қанша жыл сабыр етіп күтті. Яғни біз кейде жаңдай асығыстық танытып, дұғам қабыл болмады деп қап жатамыз. Олай ойлауға болмайды екен. Бастысы бұл жерде өзіміздің жағдайымызға байланысты екен. Қаншалықты біз сеніп сұрадық, міндетті түрде ол нәрсеге келеді. Қандай керемет. Ләйлә устаз, с этим вот как мы уже сказано было, Айнур Устаз, то, что связано с детьми, да, а в целом, как приучить детям тоже просить дуа, потому что вот многие ученые говорят, что вот дети настолько искренние, они когда просят, так искренне просят, в целом их тоже, получается, нужно приучить к определенному этикету изначально. Обязательно, обязательно. Из самого детства, как вот только уже начинает он понимать, говорить надо о, во-первых, о Творце. О Творце как мы делаем? Разглядываем небо, рассматриваем солнце, так же, как и делал Ибрахим, алейхиссалям, звезды. А вот может ли оно быть кем-то там, может ли оно что-то сотворить? Вот оно село, запало, оно ничего не может сделать, да? Игровая форма идет. И с ребенком, когда занимаешься с ребенком, всегда нужна форма. Я думаю, наверное, она одна из почти единственных форм, когда ребенок должен за тобой повторять. Почему? Потому что, во-первых, пример матери, пример отца.
Ребенок всегда это считает единственно правильным, да? И сидеть с ним хоровым методом, повторять, показывать вот этот вот звуковой анализ сначала, как произносятся звуки, буквы, да? И когда он повторяет за тобой, и вырабатывается вот эта привычка у ребенка, и он будет, ну, конечно, начинать надо с простых дуа. Получается, дуа. Здесь самое главное, да, вот, Ляля Устаз, делать так, чтобы ребенок понял, что только у Аллаха нужно просить дуа. Да. Не у Деда Мороза, не у Снегурочки, не у еще там кого-то, не у Спайдермена. Да, это так вы хорошо сказали. Замечательно, да. Только к нему одному единственному. И это прямо вот как родился сразу. 2-3 года и пошли, начинайте с ним работать. Спасибо большое. Айнур Стас, бізге хабарласып отырған тағы бір көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Ассаламу алейкум. Уалейкумассалам. Ұстаздар, менің сұрайын дегенім, сәждеге барғанда дұға сұраймыз, өз тілімізде. Енді біз арабша білмейміз ғой, сол дұрыс бола ма? Рахмет үлкен, сауалыңызға. Айнұрстаз, бағана бұл сұраққа жауап айтылып кетті ау деймін. Негізі намаздың ішінде қазақша дұға сұралмайды. Қазақ көз қосылған болар, иә. Қазақша дұға сұралмайды, намаздың ішінде қазақша дұға етуге болмайды. Тек намаздан кейін, сәлем бергеннен кейін ғана қол жайып қазақша сұрауымызға болады. Сол үшін намаздың ішінде емес, сыртында сәждеге жатып, мысалы, құблаға қарап арнайы дұғаның қабыл болу шарттарының ішінде бар. Дәретпен құблаға қарап отырып, кез келген уақытта, кез келген тілде сұрауға болады. Ал бірақ намаздың ішінде, сәждеде ол тек арабша сұрауға болады. Оны арнайы жаттап алсақ та болады, иә? Арнайы жаттап алса болады. Намаздың сөзіне сияқты, иә? Yeah. Айнұр Ұстаз, енді осы тұрғыда тағы бір соңғы сұрақтардың бірі деп ойлаймын. Жалпы енді керісінше дұға қабылданбайтын бір себептер бар ма? Мысалы, қандай жағдайда адамның дұғасы қабыл болмайды, болмауы мүмкін? Мысалы, кейбір жағдайда арақ ішіп қойса, 40 күннен дейін қабылмайды деп жатады, мысалы. Иә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистерінде келеді, егер де адамның ішкені, жегені арамнан болатын болса, онда ол адамның дұғасы қабыл болмайды дейді. Одан кейін туған туыспен қарым қатынасқа үзген адамның дұғасы қабыл болмайды деген. Одан кейін ата-анасын ренжіткен адамның дұғасы қабыл болмайды. Және де бұл жерде айтатын нәрсе, харам нәрсені сұрамауымыз керек Алла Тағаладан. Мысалы, сұрауға болмайды, иә? Кез келген нәрсені сұраған кезде бұл дүниеуи нәрсе болатын болса, егер мысалы біз көлік, немесе жаңа бала, немесе біз Алладан хайырлысымен сұрауымыз керек. Сол кезде ол дұға қабыл болады. Ал егер қабыл болмайтын не, ол жаңағыдай мысалы сіз арақ берші деп сұрадыңыз. Мысалы, харам нәрсе сұрап тұрсыз. Немесе пәленшені өлтірші, пәленшенің көзін құрт деген секілді рұқсат етілмеген нәрселерді сұрау, оған дұға қабыл болмайды. Және қарғыз дұғалары бар ғой. Егер ол хақсыздық, әділетсіз бір қарғыз болса, өзіне келіп түсуі мүмкін. Иә, ол апайымыз осылай хадистерінде келеді. Яғни қарғамаңдар, бірақ егер ол қарғаған адамыңыз лайықты болмаса, онда ол сізге өзіңізге қайтады деген нелер бар. Сол үшін ата-аналар да бұл жерде өте мұқият болу керек. Балаларға ұрысқан кезде ол да қарғыс ретінде қабыл болып кетуі мүмкін. Ляля Устаз, тоже один из последних вопросов. В целом, вот пожелания, да, которые мы делаем, например, на тоях, там, бата, или там, допустим, любые вот пожелания, которые мы говорим на встречах, когда встречаемся, можем ли их, мы их расценивать как дуа, или это отдельная категория? Знаете, вот вопрос несет даже двоякий ответ. Почему? Потому что это может быть и как дуа, ибо это произносится словом. Слово само по себе – это вещь такая, вот, знаете, вот опасная. Ценная. Ценная, да, такая. Это слово. Но если пожелания идут, и пожелания идут за стаканом чего-то нехорошего, да, то это просто пожелания какие-то идут. Но это не дуа. Это не дуа, это не обращение к Аллаху. Дуа – это поклонение Господу. Дуа, без дуа нет религии. Религия, основа его является дуа, обращение к Аллаху. И поэтому, когда это идет с этим, и обращение вот такое вот напрямую, я тебе, ты мне, я тебе желаю, это не дуа. Дуа только к нему одному. И поэтому это все надо иметь в виду, и надо это понимать. Но осторожно со словом.
Қандай керемет. Біздің тікелей эфиріміз өз мәресіне жетіп қалды. Осы тұрғыда енді керемет сұхбаттарыңыз үшін Алла разы болсын. Енді көрермендерімізге дұға тақырыбы аясында бір кішігірім тілек жолдасаңыздар. Қорытындылай келе бір сөз жолдасаңыздар. Какие-то, может быть, пожелания нашим телезрительницам в связи с этикетом чтения дуа вкратце. Ну, резюмируя, скажем так, наши беседы. Да, пожелания такие, чтобы наши уважаемые телезрители, дорогие наши телезрительницы, чтобы вы научились правильно делать дуа, чтобы вы научились правильно к нему обращаться и правильно его просить. Правильно его просить – это значит просить его тихо. Если вы будете кричать, да, это ваша вся нервная система сколыхнется и пойдет неправда, будет ложь. Просите тихо, просите наедине, просите так, чтобы это звучало искренне, звучало от сердца, чтобы в вашей душе был якин. Якин – это ваше благоговение перед Аллахом Азза ва Джаль. И тогда ваша дуа дойдет, обязательно дойдет. Мы матери, вся молодежь, девушки – девочки, они все в будущем будут матери. А дуа матери это самое главное в жизни наших детей. Замечательно. Спасибо большое, Айнур Стас. Алла Тағала баршамызға тек қабыл болатын дұғаларды нәсіп етсін. Алла Тағала әр нәрсенің, білімнің болсын, дүниенің болсын, ахиреттің болсын, тек қана біздің бізге хайырлысын нәсіп етсін деп сұраймыз. Күндердің ең хайырлысы ол біздің ертең қиямет күні Раббымызбен кездесетін күндерден болсын деп тілейміз. Сол кезде барған кезде осы дүниеде ұялмайтын, масқараламайтын, бізді абыроймен апаратын амалдарды нәсіп етсін деп тілейміз. Алла разы болсын. Енді осы тұрғыда кішігірім бір қосып өтетін нәрсе, Айнұр ұстаз, жалпы сондай жағдай бар ғой, тек қана өзің емес, өзге бір құрбыларыңа, туыс-туысқандарына дұға сұрау деп. Осы тұрғыда бір шәкіртімнің оқиғасы есіме келіп тұр. Ол кісі кәдімгідей бір кісіні, басқа бір адамды уайымдаса, соған арнап екі рәкат намазын оқып, тек қана сол адам туралы сұрайды екен, қандай керемет. Осындай кезде періштелер де оларға саған да сол жақсылық болсын, саған да сол тілегенің саған да болсын деп тілеп тұрады. Қандай керемет, рахмет үлкен. Құрметті телекөрермендер, шын мәнінде де әрбір адам дұға жасап тұру керек екен. Және де егер біз адамдардан сұрасақ, оларға ұнамауы мүмкін. Ал егер біз Алладан сұрамасақ, ол нәрсе Алла Тағалаға ұнамауы мүмкін. Яғни әрбіреуіміз бір сұраған сайын Алла Тағалаға ол нәрсе жағады, Алла Тағала ол нәрсені жақсы көреді екен. Келесі кездескенше күн жақсы болсын. Ассалаумағалейкум.